Hayırlı olsun balalar. Her biri isim. Oku, dirlik, adaldık. Her biri sözüm. Şınlık, birlik, adaldık. Her biri adam. Tuzun, dosun, şahat. Her biri sabah. Yürü, oku, ulamak. Olay olsun bu sabahlar. Adibiyettik oku sabahını bastayımız. Yani yürüyünüp okuyunuz. Bugün adibiyettik sabahdan, adibiyettik oku sabahından tabiat sifatı degen tahtıpta ötemiz. Yani bugünkü sabahtan biletinlerim mәтіндегі негізгі ойды анықтау және шығармашылық жұмыстар жасау. Ол үшін әрине балалар біз қазір кішкене ой шақырамыз. Ол үшін жұмбақ шешеміз. Ал ойланамыз. Көзі жасты жылауық келе жатыр бір алып. Жабыр қалса жылайды, жадыр асса құлайды. Жұмбақтың шешуін кім табады? Қаусар. Жұмбақтың шешуі бұлт. Тамаша, жарайсың, жақсы. Келесі жұмбағымыз тілі бұлдыр, үні сылдыр. Нұрсұлтан айта ғой. Шешуі жаңбыр. Шешуі жаңбыр, тамаша. Енді сіз балалар, міне бірінші жұмбақтың шешуі жел екен. Бізге желдің қандай пайдасы бар? Бізге желдің қандай пайдасы бар? Ал күнім айта ғой. Желдің пайдасы ол электр энергиясын өндіреді және тұқымды таратады. Және бұлтты айдап, жаңбыр жауып, ауаны тазартады. Тамаша. Міне балалар, яғни желдің пайдасы бұлтты айдап, жаңбыр жауғызады екен. Олай болатын болса балалар, отыра ғой. Бүгінгі біздің сабағымыз не жауып тұр деген қастек байкеліктің өлеңі. Енді балалар, бірінші топтық жұмыс жасаймыз. Яғни табиғат құбылысын сипаттайтын сөздерді сәйкестендіреміз. Қане оқып аламыз берілген сөздерді. Қане сәйкестендіреміз. Сәйкестендіреміз. Қаусар. Шапты шүтір найзағай. Тамаша. Келесі. Жалғас. Алай төбе боран. Тамаша. Ары қарай келесі. Бағдәулет. Түнерген аспан. Тамаша. Түнерген аспан дейді. Айзере. Асық аспан. Жарайсың. Сұлтан. Жапалап қар дейді. Өте тамаша. Ары қарай тағы да қанаттан ет. Дүрілдеген жел. Тамаша. Жарайсың. Аяулым. Ақ түтек боран. Ақ түтек боран. Нұрсұлтан. Нөсерлеткен жаңбыр. Нөсерлеткен жаңбыр. Тағы не қандай сәйкестендіретін сөздер алып кетті? Сақылдаған аяз. Сақылдаған аяз. Тамаша. Енді балалар осы айтылған сәйкестендірген сөздердің бәрі жылдың қай мезгілінде кездеседі? Қазір жылдың қай мезгілі? Қыс. Тамаша. Қыс мезгілінде қандай болады ауа райы? Суық болады. Ауа райында күн суық болады, иә, боран болады. Енді балалар, олай болатын болса бүгінгі өтетін қастек баянбайдың яғни не жауап тұр өлеңі. Бұл өлеңнің авторы қастек баянбай ақын. Яғни 1936 жылы Алматы облысы Алакөл ауданы Талдыбұлақ жерінде дүниеге келген. Ол кісі балаларға арнап көптеген кітаптар шығарған. Мысалы, балаларға базарлық, ақшағала, құс сүті, арашар деген кітаптардың автор екен. Және де бұл кісінің өлеңдерінде балалар өміріндегі оқиғаларды қызық та түсінікті тілмен жеткізе білген. Қазір біз осы қастек баянбайдың не жауап тұр өлеңін оқимыз, сол кезде байқайсыңдар. Жақсылап тыңдайсыңдар, мен оқимын. Не жауап тұр? Қоюланып қар бұлт, төкті көктем жаңбыры, шыға алмай далаға отыр елдің барлығы. Нан жауып тұр, нан жауып, деді көкем көңілді. Оған өзі таңғалып, отырғандай көрінді. Сүт жауып тұр, сүт жауып, деді апам қуанып. Тегін аққа жұрт қарып, олатындай бір бауыр. Нұр жауып тұр, нұр жауып, деді әпкем жымиып. Қолдар шығы зырғанып, отырған жіп еріп. Осы сәтте өз сөзін көкем қайта жалғады. Шаш етектен өстегін, сол ғой нанның жауғаны. Апам сондай емес пе, ойлайтыны малқамы. Сиыр тоя көгіссе, сол ғой сүттің жауғаны. Шешіп ойын жұмбақша, әпкем тағы сайрады. Қырды қызыл гүл жапса, сол ғой нұрдың жауғаны. Сөзді бөлмей тыңдадық, шуламадық, күлмедік. Сыртта жаңбыр тұр жауып, елге нан сүт нұр болып. Енді балалар, мына жерде бір уауық деген сөз бар екен, байқадыңдар ма? Яғни ол бір уауық
Yani bir vağuk deyken bir mezgir deyken bilir. Şaş ekekten mol orasan köp deyken söz. Akka kar bolu, yani süt önümlerinin mol boluğu deyken söz eken. Şimdi bağlar sonunda ne jağıptır eken? Jağmur. Ya, al jağmur şausa ne bolar eken? Jağmur şausa Жаңбыр жауса, егін күтіп өседі екен. Яғни астық мол болады екен. Астық мол болса, нан көп болады екен. Және де шөп көп өседі екен. Ол шөпті мал жейді екен. Мысалы, сүт көп болады, сүт жауады деп тұрғаны, яғни сиырдың сүті тілінде дейді. Олай болатын болса, шөпті көп жесе, сиыр көп сүт береді. Сонда ақ мол болады деп тұр екен. Міне балалар, бізге не жауап тұр екен? Жаңбыр жауап тұр екен. Жаңбыр бізге нұр болып жауап тұр екен. Нан болып және сүт болып жауап тұр екен. Олай болатын болса, балалар, жаңбыр әр уақытта бізге не береді екен? Молшылық береді екен. Береке береді екен. Міне, сонымен балалар, бүгінгі біздің не жауап тұр өлеңіндегі негізгі ой, жаңбыр жауса, егін мол болады, нан көп болады, мал тоқ болады, ақ көп болады деген сөз екен. Түсіндік пе балалар? Енді балалар, ары қарай. Енді балалар, біз қазір шығармашылық тапсырма орындаймыз. Бұл суреттегі сөздерді көрнектердің орнына қойып, яғни өлеңді толықтырып оқимыз. Өлеңді толықтырып оқимыз. Қазір кім жылдам? Яғни көрнектердің орнына мына жерде керекті сөздерді қойып, маған өлеңді ары қарай жалғастырасыңдар. Жаңбырға екі өтініш. Көктем бұлты көңілді, қуантады өмірді, балалар да қарсы алар, былай-былай ән салар. Жау-жау жаңбыр тезірек, күлге ұрансын көңілдек, шалғын үстін жайқалып, егін үстін көңілдек. Тамаша жарайсыңдар, біздің жаққа жиі кеп, әлсін-әлсін құйып өт. Қазір егер көп жауса, жердің берер сүйі көп. Күзде болса күн бұлттау, маңай тартар сұрғылттау, балалары да көңілсіз, тілек айтар кеуінсіз. Жауыма жаңбыр, болмаға, жауамын деп бұлдарма, егін жатыр жиналмай, бидай ашып қырманда. Тамаша балалар, бұл Несіпбек Айтұлының өлеңі екен, яғни жаңбырға өтініші екен. Енді балалар, Несіпбек Айтұлы кім еді? Өткенде ғана сол кісінің әңгімесін өлеңін оқыдық қой. Несіпбек Айтұлы ақын екен, балаларға арнап өлең жазатын ақын екен. Енді балалар жаңбырға екі өтініш. Енді балалар қараймыз, қыс мезгілінде не жауады? Қар жауады. Ал жазда күн ыстық болады, анда санда болмаса жаңбыр да жаумайды, қар да жаумайды. Ал енді жаңбыр көктемде және күзде жауады екен. Көктемде және күзде жауады. Енді балалар, бізге көктемде жауған жаңбыр өте қажет. Көктемде жаңбыр көп жауса, егін көп болады. Жаңа айттық қой, шөп көп болады, малдарымыз тойынып, яғни қысқа азық дайындап алады екенбіз. Қысқа азық дайындап шөп жинаймыз, малымызды қорада ұстап, оларды жем шөппен қамтамасыз етеді екенбіз. Сүт көп болады екен. Міне осының бәрі балалар көктемдегі жаңбырдың адамға берген сыйы екен. Көктемдегі жаңбырдың адамға берген сыйы. Мына жерде қарағандар ма, жердің берер сыйы көп дейді. Яғни жер қай уақытта бізге көп сый береді? Жаңбыр көп жауған кезде. Сондықтан бізге көктемде жаңбыр көп қажет екен, көп керек екен. Ал күзде біз мектепке келеміз, иә, сабақ басталады, күн салқындай бастайды. Бірақ күзде егін өседі, иә, жазда егінді диқандар күтіп баптап, күзде егін көп болады, мол болады екен. Егер егін көп болса, егін орағы кезінде бидай көп болса, қырманға астық толады екен. Сөйтіп сол қырмандағы бидайдан бізге ұн келеді екен. Ұннан біз нан алады екенбіз. Яғни нан көп болса, қарнымыз тоқ болса, біз сабақты жақсы оқимыз, біз білімді болады екенбіз. Міне балалар, сондықтан бізде күзде жауған жаңбыр қажеті жоқ. Міне қараңдар, егін жатыр жиналмай дейді, бидай ашық қырманда дейді. Егер бидай ашық қырманда жататын болса, жаңбыр жауса, ол су болып көгеріп кетеді. Сондықтан бізге күзде жаңбырдың көп жауғанының қажеті жоқ екен балалар. Түсіндік па? Енді балалар, сонымен балалар, бүгінгі біздің екі өлеңмен
yetilip, yani iki bölümden de jağmur şalsa, egin köp bolada kalıqqa payda keltiretinin jağmurdan sonu bildik. Al endi jağmurdan ziyanı, ol küzde jağğan jağmur, astıqtı jinap aluğa ziyan keltiredi degen balalar. Endi balalar, osı bugünkü sabahta qortındayıp kele, tabiqat ol anamız, tabiqatqa balamız. Kuşağında oynaymız, şarttıq enge salamız deydi. Nege biz tabiqatta anağa deyip durmız? Себебі біз барлық тамақты, киімді, нау керекті оқу құралдарын бәрін қайдан аламыз? Табиғаттан алады екеніміз. Сондықтан табиғатты біз анаға теңеп тұрғанымыз. Міне балалар, біздің бүгінгі өтілген тақырыбымыз осындай. Бүгінгі сабақты егер де түсінбеген жерлерің болса, түсінбесеңдер сары түсті көтересіңдер, бағдаршамның сары түсін көрсетеміз. Егер де шала түсінсеңдер, онда қызыл түсті көтереміз. Бүгінгі сабақты толықтай түсінсеңдер, онда жасыл түсті көрсетеміз. Кері байланыс береміз. Тамаша, жарайсыңдар. Сабаққа зейін қойып тыңдап, көңіл бөліп, жақсы жауап бергендерің үшін сендерге алғысты білдіремін. Рахмет.